Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Рыскүл Айткарымқызы, сурд аудармашы Жандос Әділев алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Шығыс Қазақстан облысында COVID-19-дан 3 адам сауығып шықты. Бұл туралы бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы мәлімдеді. Қаламызда болған өрттен 11 отбасы баспанасыз қалды. Жанып кеткен үй бюджет есебінен жөнделмек. Биыл қаламыздағы жолдарды жөндеуге 1 миллиард 350 миллион теңге бөлінген. Бұл туралы сала өкілдері өткізген онлайн брифинг айтылды. Мемлекет басшысы қазақстандықтарды карантинді сақтауға шақырды. Елімізде COVID-19 жұқтырғандар саны көбеюде, бірақ геометриялық прогрессиямен емес. Бұл дер кезінде қабылданған шешімдердің нәтижесі екен анық, бірақ індет шарықтау шегіне жеткен жоқ. Азаматтарымыздан карантинді сақтауды сұраймын. Дәрігерлерге, полицияға, әскери қызметшілерге, волонтерлерге алғыс айтамын. Олардың қауіпсіздігіне баса мән беру керек деп жазды мемлекет басшысы Твиттерде. Бірде бір адам 42500 теңге алғаны үшін тіпті жіберген қателігі үшін қылмыстық жазаға тартылмайды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Бүгінгі таңда төтенше жағдайлардың салдарына байланысты табысынан айырылған 3 миллион 960 мың адамға әлеуметтік төлем тағайындалды. Оларға 157 миллиард теңге төленді. Өкінішке орай соңғы 4-5 күн бойы әлеуметтік желілерде қоғамда 42500 теңге алған үшін қылмыстық тұрғыда жазалайды екен деген әңгіме көп таралып жатыр. Біз бәрін қарап шықтық, осыған байланысты бірде бір адам 42500 теңге алған үшін тіпті жіберген қателік үшін қылмыстық жазаға тартылмайды. Оған негіз жоқ, біз ешкімді тексермейміз. Себебі бұл әлеуметке бағытталған төлем, деді министр. Біржан Нұрымбетов халықтың басым бөлігінің табысы аз, жалақы мөлшері төмен, зейнетақы жәрдемақы көп емес екендігін баса айтты. Өңір жаңалықтары, Шығыс Қазақстан облысында COVID-19-дан 3 адам сауығып шықты. Бұл туралы бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ильяс Мұхамеджан мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, Шығыс Қазақстанда коронавирустың 8-і расталған жағдайы тіркелген. Өңірдің бас дәрігерінің айтуынша, сауығып кеткендердің арасында облыс орталығының 2 тұрғыны мен Семей қаласынан 1 науқас бар. Бүгін біз алғашқы 3 науқасты үйлеріне жібердік. Олар толығымен коронавирус індеттен жазылып шықты. Ол 59 жылғы Семей тұрғыны азаматша С, Өскемен қаласының 2 тұрғыны азаматша З, 38 жылғы және азамат К. Ол да 1938 жылғы туылған. Бұл науқастар толық коронавирустық індеттің белгілері жойылған. Рентген және компьютерлік томографияда ешқандай пневмония белгілері жоқ. 2 мәрте анализдері коронавирус инфекцияға алынған, ПЦР анализімен екеуі де теріс. Олар енді 14 күн бойы үй карантинінде болады. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы өзге науқастардың жағдайына да тоқталып өтті. Қалған 4 науқастың жалпы жағдайы орташа ауырлықта. Толыққанды ем қабылдап жатыр. Сондай-ақ анықталған 29 ошақтың 20-сы карантиннен алынды. Айта кету керек, облыс орталығының 4-ші қалалық ауруханасын және Семей қаласының балалар ауруханасына карантин режимі алынды. Барлық науқастар мен медициналық қызметкерлер 2 рет тексеруден өтіп, нәтижелері бойынша коронавирустың ешқандай белгілері анықталмаған. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бөлшек саудамен айналысатын нысандар әлеуметтік маңызы бар өнімдерге сатып алу бағасынан 15%-дан аспайтын үстеме ғана қосуларына болады. Бұл қаулыны сақтамаған кәсіпкерлерге 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Бұл туралы кәсіпкерлік бөлім өкілдерінің қатысуымен өткен онлайн баспасөз мәслихатында айтылды. Семей қаласында бұған дейін тек шектеу шаралары енгізілген болса, 18 сәуірден бастап карантин жарияланды. Осыған байланысты шаралар күшейтілді. Бұл ретте бірінші кезекте кәсіпкерлерге оңай тимеді. Ломбард, компьютерлік техника және құрылғыларды сатумен айналысатын дүкендер, кір жуатын орындар, химиялық жолмен тазарту орындары,
гүл сататын дүкендер мен жиһаз цехтарының жұмыстарына тыйым салынды. Бөлшек сауда арқылы сатылатын құрылыс материалдарды әзірге саудаланбайды. Қазірде басты назарда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру. Айта кетерлігі, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдері бағасының өскенін байқаған тұрғындар кәсіпкерлік бөліміне өтінішпен жүгіне алады. Они могут обратиться к нам в Акимат. Олар бізге әкімшілікке 52, 32, 65 телефон арқылы хабарласып, өзін таныстырып, өтініш бере алады. Біз оны тіркейміз. Егер телефон арқылы хабарласа, біз оны шақырамыз, өтінішті қабылдаймыз. Нәтижесінде анықталған бұзушылықтар бойынша акт жасалады. Естеріңізге сала кетсек, бағаны тұрақтандыруға қатысты арнайы штаб құрылған болатын. Тексеру шаралары халық тарапынан түсетін өтініштер бойынша жүргізіледі. Бұл ретте ақпарат құпия болмауы тиіс. Кәсіпкерлік бөлімі өкілдерінің мәліметінше, азық-түлік өнімдері бағасының өсуіне сатып алу бағасының артуы себеп болған. Согласно пункту 20 правил внутренней торговли. Ішкі сауда ережесінің 20-шы тармағына сәйкес бөлшек сауда субъектілері әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына сауда үстемесін өндірушінің немесе көтерме жеткізушінің сатып алу бағасынан 15%-дан аспайтын мөлшерде ғана қоса алады. Ережені сақтамаған кәсіпкерлерге айыппұлдар қарастырылған. Бірінші рет 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынатын болса, жыл ішінде екінші мәрте қайталағандар 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Алайда Семейде бүгінде заңға бағынбағандар тіркелген жоқ. Қажет өнімдерді жеткізу жұмысы да жақсы жолға қойылған. Олардың ішінде киім-кешек, аяқ киім, автокөлік бөлшектері де болуы мүмкін. Дегенмен азық-түлік өнімдері бірінші кезекте жеткізіледі. Не работают рестораны. Қазір бізде мейрамханалар, қоғамдық тамақтандыру орындары жұмыс істемейді. Бірақ егер олар тамақ жеткізумен айналысатын болса, онда келушілер үшін ашылмай жұмыс істей алады. Яғни тапсырыс бойынша тамақ дайындап, оны жеткізулеріне болады. Бұл ретте мамандар өзімен бірге бағыт-бағдар парағы, рұқсаттама және жұмыс орнынан анықтаманың болуы міндетті екендігін ескертеді. Бөлім жетекшісі орынбасарының түсіндіргеніндей, көптеген такси жүргізушілері рұқсаттаманы жеке тұлға болып саналатындықтан алмаған. Гүлназ Қаукен, Семей телеарнасы. Биыл 20 шақырымды құрайтын қала жолдарында орташа жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Бұл мақсатқа 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінбек, ал ағымдағы жөндеу жұмыстарына 157 миллион 500 мың теңге қарастырылып отыр. Жөндеу жұмыстары бүгінде ескі көпірде де қарқынды жүргізілуде. Қала жолдарының жағдайы өзекті мәселелердің қатарында. Қала шетіндегі жолдардан бөлек орталық көшелердің жолдарының жағдайы сын көтермейді. Атап өтерлігі, өткен жылдан аталмыш мәселеге үлкен көңіл бөлінуде. Бұған қаржы көлемінің ұлғайғандығы дәлел. 2020 жылы жол жөндеу жұмыстарына қалалық бюджеттен 1 миллиард 359 мың теңге бөлу жоспарланып отыр. Қаржының бір бөлігі қала көшелерінің жолдарын жөндеуге және жергілікті маңызы бар жолдарды жаңартуға бағытталмақ. 157 миллион 500 мың теңге қала жолдарының ағымдағы жөндеу жұмыстарына бөлінді. Яғни 87,5 миллион теңге қала жолдарына, ал 70 миллион теңге жергілікті маңызы бар жолдардың ағымдағы жөндеу жұмыстарына бағытталмақ. Яғни өңіріміздегі елді мекендерге кіреберіс жолдары жөнделеді. Айта кетерлігі, бұл ретте көше жолдарының орташа жөндеу жұмыстарына баса назар аударылуда. Осыған байланысты 1 миллиард 200 миллион теңгеге жуық қаражат қала жолдарының 20 шақырымын ретке келтіруге бағытталмақ. Ауқымды жөндеу жұмыстары барысында орташа жөндеу жұмыстары қаланың 9 көшесінде жүргізіледі. Ремонт будет выполняться на 9 улицах. Жөндеу жұмыстарымен қаланың 9 көшесі қамтылады. Бұл сол жағалаудағы Семей қарауыл бағытындағы 4 шақырымдық автомобиль жолы. Бұдан кейін Волгоградска, Рыков, Селевин, Бостаев көшелері. Қаланың оң жағалауында жөндеу жұмыстары Қаржаубайұлы, Жангелдин, Рысқұлбеков және Құлжанов көшелерінде жүргізілетін болады. Бөлім өкілінің айтуынша, орташа жөндеу жұмыстарын атқаруға қатысты байқау өткізілді. Жеңімпазды комиссия анықтайды. Таяу күндері тиісті келісімшарт жасалып, мердігер компания жұмысқа кірісетін болады. Жөндеу жұмыстарының тез арада басталуына төтенше жағдайға байланысты шектелген жолдардағы көлік қозғалысы да ықпал етеді. Интенсивность движения нам. Қала жолдарындағы көлік қозғалысының шектелгендігі жұмысқа тез арада кірісуге мүмкіндік береді. Яғни қазірде бұрынғыдай ағыл тегіл көлік жоқ. Бүгінде ағымдағы жөндеу жұмыстары Аймауытов көшелерінде жүргізіліп жатыр. Кешеден бері ескі көпірде де көлік қозғалысы тоқтатылды. Мұнда ағымдағы жол жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бекітілген жоспарға сай ескі төсеме алынып, шұңқырлар тегістелуде. Бізде кешегі күннен бастап, яғни жексенбіден осы аптаның бейсенбі күніне дейін анықталған. Егер бізде қандай да бір проблемалар болса, сіздер білесіздер. Бізде кейде техника бұзылады, тағы бір нәрсе болып қалуы мүмкін. Сәйкесінше мерзім ұзартылуы да ықтимал.
қалы жолдарының жүрі бөлігінен басқа квартал ішіндегі кірме жолдарды да жөндеу жоспарлануда. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің өкілдері кепілді міндеттемелер аясында мердігерлік ұйымдар бұрын жөнделген жол телімдеріндегі ақауларды жоюға міндетті екенін атап өтті. Мамандардың айтуынша, жөндеу жұмыстарының барлық түрлерінің сапасы үнемі бақылауда болады. Гүлназ Қаукен, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Өскемен мен Семей қалаларында қоғамдық көлік 70%-ға қысқарды. Шығыс Қазақстан облыстық ақпарат орталығының хабарлауынша, өңір бойынша коронавирус инфекциясының таралуына тосқауыл қою мақсатында қоғамдық көліктердің қозғалысы шектелген. Сондай-ақ қазірде барлық бағыттардағы автобус, теміржол және әуе тасымалдары тоқтатылды. Өскемен мен Семейдегі қоғамдық көліктер 70%-ға қысқартылған. Өскеменде желіде 88 автобус, 22 шағын автобус және 9 трамвай жұмыс істейді, ал Семей қаласы бойынша жалпы саны 69 қоғамдық көлік қатынауда. Санитарлық-эпидемиологиялық шаралар қабылданып, барлық қоғамдық көліктер күніне 3 рет дезинфекциялануда делінген мәліметте. Естеріңізге сала кетсек, Өскемен мен Семейде 4 сәуірден бастап демалыс және мереке күндерінде жеке көлік қозғалысына тыйым салынған болатын. Бүгін түнгі сағат 2:20-да өртке қарсы қызмет кезекшісіне мелкомбинат 3 мекен жайындағы тұрғын үйден өрт шыққандығы туралы ақпарат түскен. Оқиға орнына шұғыл жеткен өрт сөндірушілер анықтағанындай 18 пәтерлі 2 қабатты тұрғын үйдің шатыры отқа оранған. Шатыр жабындысының ағаш құрылымдарының жануынан үйдің 2-ші қабатындағы пәтерлердің төбе жабындыларының жартысы опырылып түскен. Өрт 250 шаршы метр аумақты шарпыған. Оқиға орнынан 39 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Олардың ішінде 9 бала бар. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнында таңғы сағат 5-те қала әкімі Ермак Сәлімов пен орынбасарлары болды. Адамдардың бір бөлігі туыстарына, 25 адам нөмір 42-ші мектеп-интернатқа, 16 тұрғын жұмыс берушілері ұсынған уақытша орындарға орналастырылды. Түске дейін тексеру жұмыстары жүргізілді. Облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департамент мамандары нысанды толық қарап шыққан. Сағат 15:00-де шатырды және жоғары жабынды жөндеуге кірісті. Облыс әкімінің жеке тапсырмасы бойынша қалпына келтіру жұмыстарына қаржы облыстық бюджеттен бөлінетін болады. Күннің райына байланысты және де материал барлығы бар. Қазіргі таңда карантин енгізілгенімен құрылыс саласындағы мердігер мекемелердің барлығы қалыпты жағдайда жұмыс жасап отыр. Мен ойлаймын, бірлесіп бұл жұмыс уақытылы іске асады деп. Вот келіп отыр. Көмек жан жақтан келіп жатыр. Аман қалғанымызға қуанамыз. Аяғым ауыр, 2-ші қабаттан секірдім. Мүмкіндігі шектеулі балам бар. Өзге де жаңалықтар. Қаладағы 6 қосымша білім беру мекемесінің тәрбиеленушілері қашықтықтан білім алуда. Түрлі бағыттағы үйірмелерде, секцияларда 3700 семейлік оқушы бар. Оларға 243 мұғалім дәріс беріп, жұмыстарын білім беру бағдарламасына сай атқаруда. 4.90 қосымша білім беру мекемелері үшін өзгеше басталды. Оқушылар мен мұғалімдер ұялы телефон, компьютер арқылы байланысты. Бұл білім бағдарламасының ауытқуына кедергі болған жоқ дейді бірінші саз мектебінің мұғалімдері. Сәлеметсіз бе, мұғалім? Сәлемет бе, алуа, дайындығың қалай? Жақсы. Өткенде мен саған тапсырма бергені асықпай ойнаймыз, санаймыз. Осындай темппен асықпай ойнай ғой. Әрине, бұл оқушылар үшін ғана емес, мұғалімдер мен ата-аналар үшін де тосын жағдай еді. Біздер оқушыларға қосымша білім беретін білім ошақтары 4.90-ды 6 сәуірде қашықтықтан оқыту бағдарламасы бойынша бастап кеттік. Қазіргі күнде домбыра сабағын қашықтықтан оқытуға арналған бағдарламаны игере отырып жүргізудемін. Сабақтар жоспар бойынша өз уақытында өтуде. Қиындығы мен қызығы мол, біздің мамандығымызда шәкірттеріме үйретуден жалықпаймын. Біздің сабақтарымыз қазір интернеттен өтіп жатыр. Қай сабақ болмасын, сольфеджио, хор, сол әр сабағында біз жаңа тақырып өтеміз.
қазіргі болып жатқан қиын жағдайларға қарамастан, мұғалімдеріміз бізді қалдырмай, бізге арғарай білім беріп жүр. Сол үшін біз мұғалімдерімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Үйірмелерде де дайындық қызу. Қазірде әркімнің өз үйі без алын айналған. Мұғалім балалардың қимылын экраннан бақылап бірге жаттығады. Раз, Нью-Йорк поехали, два. Мы сменили танцевальный зал дворца. Біз балалар мен жастардың шығармашылық сарайындағы би залын үйдегі залға ауыстырдық. Оқушылар сабақтарына жауапкершілікпен қарайды. Балаларды қатаң қадағалаймыз. Оқушылармен WhatsApp-пен байланысу өте ыңғайлы. Ақпаратпен жылдам алмасамыз. Қосымша білім алып жатқан оқушылар арасындағы түрлі жарыстар да жалғасын табатын болады. Әзірге 20 байқау мен үстелдегі спорт түрлерінен қашықтықтағы сайыстардың кестесі жасалған. Оқушылар облыстық сындарда да бақ сынайтын болады. Нұргүл Садықова, Семей телеарнасы. Еліміздегі төтенше жағдай кезінде COVID-19 инфекциясының таралуын тоқтату мақсатында қатаң шаралар қабылдануда. Салдарына халықтың үйде болуларына тура келуде. Оқшаулау кезінде уақытты тиімді пайдаланумен қатар дұрыс тамақтана білудің де маңызы зор. Денсаулыққа зиян тигізбей қалай тамақтануға болатындығы туралы келесі бейне материалымызда. Коронавирус пандемиясының таралуына байланысты адамдарға үйде болуға кеңес беріледі. Салдарынан олар құрамында май, қант және тұзы көп қайта өңделген өнімдерді тұтынуға мәжбүр. Кейбір азық-түліктің шектеулі болуы пайдалы тамақтануға кедергі. Алайда таңдау шектеулі болғанмен дұрыс тамақтануға болады дейді дәрігер-диетолог, оңай арықта онлайн бағдарламасының авторы Бақыт Ақажанова. А сегодня, как мы знаем, ағуыз бен жасұнықка бай тағамдарға басымдық берген жөн. Бұл көкөністер мен жемістер, шөп шалам, ет және бұршақ тұқымдастар. Үйде тәттілер әзірлеген кезде ағынның орнына тұтас дәнді дақылды ұнды, ақ қанттың орнына қоңыр қантты пайдаланыңыз. Тағамдарды қуырмай буға немесе пешке пісіруді әдетке айналдырған жөн. Физикалық белсенділік өте маңызды екенін ұмытпаңыз. Бақыт Бейбітбек қызы үш баланың анасы, олардың тамақтануына көп көңіл бөліп, дәмді және пайдалы тағамдар дайындауға тырысады. Қазіргі жағдайда ата-аналардың балаларының тамақтануын бақылауға және реттеуге жақсы мүмкіндіктері бар дейді ол. Сейчас просто прекрасное время. Қазір балаларыңыздың тамақтануын реттеу үшін таптырмас уақыт. Әдетте ата-аналар таңертең ерте жұмысқа кетіп, кеш келеді. Балаларымыздың тек кешкі асын бақылап, кейде реті келсе таңғы астарын беріп кетуге үлгеретінбіз. Бірақ күні бойы не жейтіндерін қадағалай алмайтынбыз. Олардың чипсы, кола, қытырлақнан сияқты зиянды тағамдар жеулері әбден мүмкін. Қазір ата-анасы баласымен бірге күні бойы үйде отырып, дұрыс тамақтанудың не екенін, денсаулық үшін қаншалықты маңызды екенін және қандай тамақ жеген дұрыс екенін түсіндіре алады. Бұл отбасы уақытын тиімді өткізеді, бірге ас әзірлеп, спортпен айналса, тіпті шығармашылықтарын шыңдауға да көңіл бөледі. Жүректен жасалған күн? Ой, как классно. Доча, а ты что делаешь? Я вот это. Оригами? Да. Коронавирустық инфекцияның таралуына байланысты енгізілген шектеулер кезінде көптеген отбасылар бір дастархан басында жиналып, уақыттарын бірге өткізуде. Отбасылық таңғы, түскі және кешкі астар ата-аналарға балаларына дұрыс тамақтану үлгісін көрсетіп, отбасылық байланысты нығайтуға сондай-ақ балалармен бірге пайдалы тағам дайындауға мүмкіндік берді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл қағдалардың оларға есейгенде қажет болатынын айтып, азық-түлік қауіпсіздігін сақтауға, артық тамақ жемеуге және көп сұйықтық ішуге кеңес береді. Арсқұл Мадвасова, Маржан Нұрышева, Семей телеарнасы. Жаңалықтардың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.